97 жылы Венгрияда Будапештте өткен әлем чемпионатында бас жүлдені иеленген. Ендеше қола жүлдеден бастап не алтынға шейін барасуды бағындырып келген Алекс Саидов Атлантада өткен және Сиднейде өткен олимпиадада қарсылас шақ келтірмеген майталман шебер боксшылардың бірі. Оның қасында қарсыласы жерлесіміз Бахтияр Артаев өте жас ел үміт артқан талантты спортшылардың бірі. Дәл қазір Бахтияр осы жекпе-жекте жеңілсе де ешқандай өкпеміз болмайды. Дегенмен Бахтияр жеңіске жетеді деген тәтті тілегіміз бар. Геннадий Головкиннің жолын Бахтияр Артаевқа берсін. Артаев әлем біріншілігінде 5-ші орын алған және ел біріншілігінде ел чемпионатында топ жарған спортшы. Қазір Бахтияр кездесуін өте сәтті бастады, 5-2 есебімен алға шықты. Елеу сияқты болмаса жарар еді деген ойымыз бар. Артаевтың соққылары жойқын, егер дөп тие білсе, Саидов есеңгіріп қалар сөзсіз, Серік аға. Да. Соған қатты асығып атыр. Көп соққылары жөн тимей жатыр, асық болу керек. Ақырынан осы кездесу керек, артында 5-3. Бірақ Алекс Саидов жеңіс әрине қолдан оңай бере салмайды. Бұл спортшы екі рет олимпиада ойындарында тегін топ жармаған. Ендеше қазір бірінші раундта қарсыласын, яғни Бахтиярдың қырсырын байқап бақты. Енді Саидовтың жұмыс жасайтын кезі келді, яғни 2-3-4 раундтарда Саидов барын салады. Бахтиярдың күші жетсе, көріп отырсыздар, Саидовтың бір соққысы дөп тиді және өте күшті тиді. Бахтиярда оң қолымен де сол қолымен де жақсы ұрады және соққылары өте жойқын, жанамалап тұрады, құлаштай тұрады, қашып та жүріп ұрады және қуып та жүріп ұрады. Егер ішінен деген бапкерлер сөзін естіп қалдық, шамасы Саидовтың осал жері осы жер болу керек. Бапкерлердің байқауынша 5-3 жаман көрсеткіш емес. Соққы тиген жоқ, ана 5 қылып жүрді. Ешқандай соққы тиген алдың қолы жалап несіне тиіпеді, 6 қылып жүрді. Айттық қой, тағы да қайталап айтамыз. Қазылар ресейліктерге үйрегі бұрады, қалай айтсақ. Үйрегі бұрады тұр. Қазіргі жаңа 3-те 5-еді, 2 рет оған бергізеді, мұны қазір. Тек айқын басылымдылықпен өту керек. Соны жерлесіміз жете түсінетіндей, дегенмен соққыларын жеткізу керек. Мықты Алек еш мүмкіндік берер емес қазір. Өте тәжірибелі. Екі рет олимпиада чемпионы оңай емес қой. Және әлем чемпионы, Европа чемпионы. Бахтиярға өсіту керек. Өзі күтпеу керек. Елеуіпке қарап еріксіз жанымыз ашыған, өйткені Серіктің бойы да кішкентай, қолы да қысқа. Ал қазір Артаевта бәрі бар. Саидовпен бойы да бірдей ұзын болмаса, қысқа емес, қолы да ұзын. 7-7 болды. Алға шықты мен Саидов айттық. Бұл жігіт өз өнерін жұмыс істетпейді. Құшақтап мен қазір көптеген ударын санамады. Бахтиярдың көптеген ударын санамады. Оң қолымен басына тигізбеді, санамады. Құлату керек Саидовты, айтпесе жеңіс жоқ. Әне Саидов ұстап атыр. Көрдіңіз бе? 8-де. Бахтиярдың өсті керек. Шүйіске толса. Бахтияр қасық болу керек. Тігере көру керек. Жылдамырақ тігере. Вот мен қазір дұрыс болды. Қазір тағы да басынан көтеру керек. Саидов осы жекпе-жек үшін әрине дайындалғаны сөзсіз. Өйткені Арагон Лоренцо соншалықты күшті боксшы емес деп байқадық. Куба боксшысы. Әрине әлсіздеп айта алмаймыз. Дегенмен біздің Бахтиярмен салыстырғанда Бахтияр өте жылдам. Көріп отырсыз. Соққыларды көру керек, өсіту керек. Қазір екі рет соққы берді. Әлі ұпай берген жоқ. Ұпайды Бахтиярға беру керек, дарған беріп жатыр. Бахтиярдың жаңағы сол қолымен істеген соққысы тиіп еді, ұпай Саидовқа берді. Мен тағы да тиді міне. Қазіргісін енді берді. Осылай көбірек істеу керек. Саидовтың асып тұрған қазір ештеңе жоқ. Бахтиярдың өзі сол қашық жасты осы тігу дәрмен нетсе, аздап ашықтау болып жатыр. Осы қарқынын төмендетпеу керек. 10-9. Екінші раунд аяқталды. Әлі екі раунд бар алда. Ендеше әлі қуануға ерте. Жеңістің әлі ауылы алыс. Бахтияр
ойланғаны жүн, асықпағаны жүн, қозғалғаны жүн, қимылдағаны жүн. Очень хорошо провел концовку второго раунда Бахтияр Артаев. Вышел вперед 10-9, но видите, российские тренеры призывают Саитова не изменять свои тактики, изматывать Бахтияра Артаева, провоцировать его на атакующие действия и самому контратаковать. В принципе, это и есть тактика Олега Саитова, которой он придерживается на протяжении всей своей карьеры. Ну а каковы сильные стороны именно Артаева вот в этом бою? Сильные стороны – это желание выиграть. Просто он в очень высоком темпе ведет, но надо собранно вести бой. И прямой удар почаще надо. У него прямой удар достигает цели. Вот это почаще надо бить. Вот здесь не надо ждать, вот здесь надо бить. И вот бить сейчас попал, вот, пожалуйста, не дали очки. Два удара прямо достиг цели. Сбоку судей, вот опять попал. А наоборот, победа дает другому очко. Это атака Артаев достиг. Вот сейчас опять. Пожалуйста, опять. Не нажимает. Четыре удара должен быть минимум сейчас, должен был самой фиксировать. Ну, наверное, финальный бой Арагон Саитов более интересен организаторам, нежели Арагон Артаев. Сейчас Артаев надо вот почаще. Вот здесь не надо ждать. Здесь надо работу провести и самые удары, удары, удары. Не надо ждать. Вот передний, передний, потом правый. Вот, пожалуйста, вот так и надо быть. Сейчас надо вот тоже очко надо замотать. Вот, пожалуйста, опять попал. А наоборот, победу дает другому. То есть очко дает другому. Это, кстати, не в первый раз, и в первом, и в втором раунде. Да, во втором раунде. Здесь боковые судьи очень-то неаккуратно. Артаев самому надо атаковать. Вот сейчас отношусь. Вот сейчас раз-два. Левый и вот попасть надо. Прижать, прижать и надо бить. Прижать и прижать надо бить здесь. Просто набрать очки нет. Вот опять 13. Да ничего, ничего, нормально. Чуть-чуть полуоткрыто, ну. Вот здесь самому надо атаковать, не надо ждать, потому что только в атаке он будет выиграть. Опять попал, хорошо. Левый, левый, потом правый в голову. Не надо ждать, самому надо работать здесь. Но Саитов совсем не выглядит непобедимым чемпионом. Вот, пожалуйста, Саитову самой. Здесь надо самый... Здесь, он просто торопится. Вот здесь надо работать. Саитов в голову идет. Ему замечание должно быть, правильно делает. И опять же, кстати, не в первый раз. Да, да, да. Подходит к концу третий раунд. Бахтиярдың тиген соққыларын санамай жатыр. Саидов тұрып қалса, төрешілер ұпай қосады, байқап отырмыз. Қазір қазылары жолды кескен қара мысық секілді. Саидов оны қолын жібермесе. Болған жоқ, бір ұпай берді. Төрешілер әділеттік жасамай жатыр мында. Көзге ұрып тұр, бәрі көрініп тұр. Әрине, тек қана қазылар емес, бұл жерде боксты барлық жанкүйерлер жақсы біледі десек қателеспейміз. Шындықтың бағын байламау керек қой. Біз Бахтиярдың басымдылығы айқын. Саитов екі дүркін әлем чемпионы деген Саитовыңыз қай бұрышқа барарын білмей жүр. Олимпиада чемпионы. Олимпиада чемпионы, кешіріңіз. Бахтияр біліп отыр төрешілердің бұрмалап жатқанын, дегенмен не біздің бапкерлерде әмірдің айтып отырған дұрыс, жаттық тұрушыдан бұдан бекіп дұрыс айтып отыр. Бет алға артқа кетті, тігудармен алға жүру керек деп. Бәрі дұрыс айтып отыр. Соны қазір Бахтияр істесе дұрыс болар. Ал енді сәттілік тілейміз. Соңғы раунд алда, шешуші раунд, бір ұпай айырмашылығымен жерлесіміз алда тұр. Жарайсың Бахтияр, тағы да қозғал, еңбектену керек. Алға Бахтияр. Енді Саидовты қозғалады, әне 15-те 13. Дұрыс. Не енді тігударды нетсе? Шаршалаңдағы төреші араласа енді бұл жекпе-жекке. Қапталдағы төрешілер ұпай қосып отыр. Қазір Бахтиярға істеу керек, вот. Осылай істеу керек. Егер ана оң қолды соққылары кетіп алса, қосу керек еді, қосылмады. Саитов сасайын деді. Жарайсың Бахтияр. 16-да 13. Анаған тағы қосып жүрді арасында. 16-да 14. Жарайсың Бахтияр. 17-де 14. Вот дұрыс, осы қазір. Төртінші раундтың аяқталуына бір минут, бір жарым минутта уақыт бар. Өзі көр, әлде тың Бахтияр, әлде тың. Әлде тың. 18-15, жарайсың Бахтияр алға. Оң қолмен тігіру, сол қолын созып, оң қолмен тігіру керек, жеткізу керек денесіне, тигізу керек, басына да денесіне. Міне дұрыс. Екі ұпай ғана бөліп тұр, екі мықтының арасын екі ұпай ғана бөліп тұр. Бахтиярдың
Азамат. Ерлік жасады біздің Бақтияр. Екі дүркін олимпиада чемпионы Алек Саидов қағарса. Екі дүркін олимпиада чемпионы, әлем чемпионы, Европа чемпионы. Қола жүлдегері, күміс жүлдегері. Және ең таңдаулы паркур кубогын алған Сиднейдегі ең таңдаулы әлемдегі боксерді жеңді. Ресей мықтысын жеңді. Бұл өте қуанышты. Құрметті көрермендер, жанкүйер қауым, жеңістеріңіз құтты болсын. Енді Бақтияр Саидовты жыққан Бақтиярдың Куба мықтысына Арагонға шамасы келеді деген ойдамыз. Жарайсың Бақтияр. Жеңісіңмен құттықтаймыз. Әрінде Бақтиярға тек алтын жүлде алу керек. Все, не быть Олегу Саитову трехкратным олимпийским чемпионом. Бахтияр Артаев одержал победу, вышел в финал весовой категории до 69 килограммов. Лоренцо Арагон. Бахтияр Артаев заслужил эту победу. Огорчены российские тренеры. Огорчен, конечно же, и Олег Саитов. Молодец, Бахтияр. Бахтияр да это где-то арта зажигает. Возьмем жаттықтырушыны ауыстырмай, осы күнге дейін келіп, Бахтиярдың жолын төрешілер көп кесті. Әлем чемпионатында, Азия чемпионатында және көптеген турнирде міне. Бахтияр орнында басқа спортшы болса, Саидов жеңіске жетеріне ешкім шүбә келтірмеуші еді. 18-20 көріп отырсыздар. Төрешілердің Олег Саитовқа бүйрегі бұрғанына қарамастан, ерлік жасаған Бахтияр Артаев финалға жолдама алды. Енді ақтық сында жерлесіміз кубалық Арагон Лоренцомен кездеседі. Осының алдында Арагонның өнерін тамашаладыңыздар. Асып кеткен түгі жоқ. Біз қорыққан, біздің ұйқымызды бөлген, ұйқыны қашырған осы Олег Саидов болатын. Олег Саидовты қазір Бахтияр Артаев оңай жеңді және қиналмай жеңді. Жақсы жеңді. Жеңіске деген құштарлығы болды.